Okruktördegi eldi mekeninin äleumettik ekonomikalık dengeyin arttıru prezidenttin är joldawında aytılıp jatır. Dälirek aytsak, azamattardı jumıspen kamtu jäne kişi käsip közün aşuğa ниеттегілер қолдау көрсетілуі қажет. Осының негізінде Сайрам ауданына қарасты Қарамұрт ауылдық округінде 500 балаға арналған білім мекемесі ашылған. Мұнан өзге елді мекенде тозығы жеткен жолдар жаңартылса, саябақтар мен мәдениет үйін талапқа сәйкестендіру бойынша арнайы жоспарлар түзілген. Толығырақ округ әкімінің сұхбатында. Assalamu alaikum ardaqta alemet, hürmetli görmendir, bugünkü suhbatımızdan barısı 18 mınğa juq tırgını var Qaramurt Ауылдық округінде ағымдағы жылы ашылған Парасат жекеменшік мектебінде жалғасатын болады. Бүгін бізде сұхбатта Парасат жекеменшік мектебінің директоры Бейбіт Тұңғышбекұлы. Бейбіт Тұңғышбекұлы, жалпы дәл осы мектептің ашылғанына бірнеше бір айдың жүзі болды. Қазіргі таңда қанша бала бар, қанша балаға шақталған, осы туралы тоқтала кетсеңіз. 500 балаға шақталған, қазіргі заматта 466 бала бар. Оқып атқан бір сменде оқиды. Бір мен 4-ші класқа тамақ дайындалады. АСП төмен өтпас жағдайларына тамақ беріліп жатыр қазіргі таңда. Мектепте оқушыларында кітап жабдықтармен қамтамасыз етілген. Но жаңағы немен неған нелер бар? Экрандар бар мынандай. Мына яқты. Балдарға сабақ өту ыңғайлы. Саламатсыздар ма? Саламатсыздар ма? Молодец. Қай сынып? Жарайсыңдар. Сабақтарыңды жақсы оқып жатсыңдар ма? Иә. Мектеп сендерге ұнай ма? Иә. Апайлар жақсы ма? Иә. Мындай, мына жаңа технология мына балдардың сабақ өтуіне өте ыңғайлы. Жаңа любой жаңа нені скачетесіп алып, жаңа балдарға сабақ өтуге ыңғайлы. Ашық сабақ дегенде жаңа пәндер бойынша кәдімгі смартфон. Түсінікті, яғни цифрлық жүйемен толықтай қамтамасыз етілген. Мұнан өзге қандай ерекшеліктері бар жалпы дәл осы білім мекемесінің? Мектепте жаңа ерекшелікті болғанда жаңағыдай мамандық алу бойынша, бастапқы мамандық алу бойынша жаңағы кондитерлік ісі, автослесар, жаңағы анау праваға жаңа алуға, көлік жүргізушіне жаңағы куәлік алуға мүмкіндік бар. Аптасына бір күн келіп нелер мұғалімдерге сабақ өтеді сол мамандықтар бойынша 10-11 сыныптарға. Қазіргі таңда қанша бала бар? Қазіргі таңда 466 бала бар. 466 бала бар. Қанша тілде білім алады балалар? Екі тілде. Өзбек тілінде, қазақ тілінде. Орыс, ағылшын тілдері қосымша ма? Иә, олар қосымша. Қосымша олар, қосымша. Енді қазіргі мақсатымыз нені жаңаға? Қазақ тілін толық ендіру жаңа бірінші класстан бастап қазақ сыныптарын ашып жатырмыз қазір. Ассалаумағалейкум. Саламатсыздар ма? Қай сынып? 8А. Қазір қандай сабақ өтіп жатсыздар? Көркем еңбек. Қандай? Көркем еңбек. Көркем еңбек. Дәл осы сабақ үстінде қандай жұмыстар жасалады? Енді темір өңделеді. Бұнда темірден бұйымтайлар жасалады. Мынандай өздеріңіз көріп тұрғандай осындай бұйымтайлар жасаймыз. Және де анандай ағаштардан, былғары терілерден, жалпы қазақтың салт дәстүрі бойынша мысалы бұйымтайлар жасалады. Қазақтың баяғы әже апаларымыздың жасаған бұйымтайларын осы оқушыларға көрсетіп үлгі ретінде соны жасауды үйретеміз. Қазіргі таңда мынау көбінесе көшеде жаңағыдай қалдықтардың арасында жататын ыдыстың бірі ғой. Бұдан не жасап жатсыздар? Бұдан гүл жасаймыз, қазақтың ою өрнектерін, сауыттар жасауға болады бұл темірден. Соны осы кейінгі ұрпақтарға қалай жасалатынын үйретіп, темірден көрсетеміз. Мына жақта түсіндіре кетіңізші, қазіргі таңда бұл жерде торсық, сонымен қатар асықтар қатарынан тізулі тұр. Қайық бар. Бұның барлығын өздеріңіз жасадыңыздар ма, әлде қалай? Бұл алдыңғы сыныптардың енді жасалынған бұйымтайлары. Осы қалай жасалынды, осы кейінгі қазіргі мына мектебіміз ашылған екен, осы класқа үйретеміз. Осы бұйымтайлар қалай жасалды осы кемелерде. Ана торсықты жасаған біздің өзіміздің қолымыздан шыққан дүние тоже. Соны көрсетеміз осы ұрпақтарға қалай жасалды. А мына асықтарды енді әдейі қойғанбыз. Бұл енді ұлттық ойынның бір түрі. Ұлттық ойынның бір түрі. Сол асық деген дүниені
kalay koldanadı, ne istiydi. Oynau tartıbı. Oynau tartıbı. Yani asıktan da kalay, orşu ayıqanda suvenir deydi o yani. So, buyumtaydı jasaudu da üretemiz. Asıktan da bir türünden buyumtay jasaymız. Сабақтарыңызға сәттілік. Біз әрмен қарай сұхбаттың барысын жалғастыратын боламыз. Әлі күндегідей балалардың жалпы білім алу деңгейін көріп жатырмыз және оның ішкі жабдықталу жүйелерін де көріп жатырмыз. Сонымен қатар балалардың қазіргі таңда басым бөлігі қай елді мекендерден келіп жатыр? Қос Қарамұрт ауылынан. Толықтай осы елді мекен. Осы елді мекен. Түсінікті. Балалардың ішінде енді биылғы келген азаматтардың ішінде көбі қай білім мекемелерінен ауысты? Осы ауылдағы 4 мектеп бар, содан ауысып келді. Төрт жалпы. Яғни ата-аналарға да ұнап жатыр. Иә, ұнап жатыр, иә. Білім мекемесінде қазақ тілінің мәртебесі қаншалықты сақталған? Енді қазіргі біз жаңадан бұл жерде енді основа болған өзбек мектебі болған, өзбек ауыл болғаннан кейін қазір 4 класс қазақ класын аштық, яғни жинақтап. Енді көпшілік неғанда қазақ тілінде не қыламыз жаңағы сабақтардың көбісін басымдылығын қазақ тілі сабағына басымдылық қыламыз. Бастауышта қай тілде оқиды? Бастауыш қазақ тілде. Яғни өзбек тілі қосымша пән. Иә, қосымша пән, иә. Шыны керек енді білім туралы тоқталайықшы. Қазіргі таңда енді жаңарту стильдері жалпы білім деңгейін арттыру бұл да президенттің тапсырмасы. Әсіресе жас ұрпақ, болашақ ұрпақты білім нәрімен сусындату және де білім деңгейін арттыру педагогтардың мәртебесін сақтау туралы түрлі бағдарламалар айтылып жатыр. Дәл осы бағдарламалардың негізінде қандай жұмыстар жасалып жатыр? Әр мұғалімге жаңағы бірінші несі баламен ата-анамен жұмыс істеу бірінші мақсат жаңағы баланың жаңағы қай направленияда жаңағы бағыты қай жақ деген анықтау жаңағы баланың келешегін и жаңағы мұғалім мәртебесін сақтау бізде жаңағы қазір енді көп жағдайлар болып жатыр ғой ресми мұғалімға енді мына жерде бір керемет бір сөз жазылып тұр жастар жердің елдің иесі қазақ елінің рухани тәуелсіздігінің биік тұғыры дейді ол әрине рас. Дәл осы ағымдағы жылы келген оқушылардың ішінде болашағынан үміт күттіретін жастар бар ма? Бар, міне өткен аптада ауданда олимпиада өтті математикадан, биологиядан, физикадан. Үш оқушымыз барды, жүлдер орын алып келді үшеуі. Жаңағы мектеп ашылғалы бері бірінші жаңағы олимпиада болды, жүлдері орын алып келді оқушыларымыз. Әлі күндегіде 500-ге жуық оқушы бар. Мұның ішінде әлеуметтік аз қамтылған отбасына немесе ата-ананың қарауынсыз қалған балалар бар ма? Бар, бар. Қанша бала бар? Так, қазіргі таңда 76 бала бар. Оларға қандай жағдай жасалып жатыр? Тегін тамақтанып жатыр. Жаңағы бір сыпыра, жаңағы киімін әперуге жәрдемдесіп жатыр жаңағыдай. Мектепке барған кезде қалай қыс мезгіл келе жатыр. Етік куртка береміз ол кісілерге. Яғни демеушілер есебінен? Демеушілер есебінен, иә. Мектептің есебінен. Енді бұл мектеп жалпы білім алу жағы тегін, иә? Сіздер енді ашқан азамат демеуші өздеріңіз бе әлде қалай? Өзіміз, иә, өзіміз, иә. Қанша азамат бірге баштыңыздар? Екі азамат. Ашудағы мақсаттарыңыз қандай? Білім мекемесін ашуда. Білім беру негізі мынау жаңағы ауылдарда жаңағы мектеп тапшылығы көп қой. Сол мектеп тапшылығын жоюға арналған, иә. Енді бұйтып айтса, бұл да бизнестің бір түрі ғой. Өзі, иә. Бизнесте білімнен алшақтап кеткен жоқсыздар ма? Жоқ. Астапқы не бұйырды бизнес пен неменен екеуін алшақтап. Бірінші білім тұрады. Иә, білім тұрады. Білім тұрады. Ол бизнес бөлек орында, білім бөлек орында. Түсінікті. Педагогтардың мәртебесіне келейікші. Жалпы педагогтардың мәртебесін көтеру және олардың біліктілігін арттыру бұл президенттің жыл сайынғы жолдауларында айтылып жатыр. Қазіргі таңда білім мекемесінде қанша педагог бар және біліктіліктері, білім деңгейлері қандай? Білім деңгейлері жоғары, 46 педагог бар, оның жаңағыдай бәрінің өзінің санаты бар. Жалпы мұғалімдер несі не емес жаңағыдай, төмен емес, өзіміз бір сыпыра күндерге жұмыс істейміз мұғалімдермен, жаңағы нелер бар жаңағы, завучтер күніге сөйлесіп, әңгімелер сабағына кіріп жаңағыдай, өтілімі қандай, несі қандай. Енді бұйырды жаңағы не болғаннан кейін, жеке меншік болғаннан кейін білім деңгейін көтеру керек. Басты мақсат сол. Ұстаздардың біліктілігін арттыру үшін қандай жұмыстар жүргізіледі? Жаңағыдай нелерін жаңағы енді Құдай қаласа енді жаңадан ашылып жатыр қой жаңағы ауданда жаңағы басқа мұғалімдермен жаңағы жұмыс жасауын жаңағыдай несін қандай тәртіпте жұмыс істеуін жаңағыдай өздерінің абыройын жаңағы аудан алдында көтеруін.
Түсінікті. Ағымдағы жылы бастауыш сынып оқушылары ыстық тамақпен қамтылады. Дәл осы білім мекемесінде қанша бала ыстық тамақпен қамтамасыз етілді? Қазіргі тамда 1 мен 4 пен 120 бала қамтылып отыр. Жаңағы осы мектеп есебінен. И жаңағы тағы 76 бала аз қамтылған балаларға тамақ қамтылып отыр. Түсінікті. Қандай тамақ тізімдер беріледі? Жаңағы өзіміз жаңағы неге меню істеп бергенбіз. Ya can kundelik özgür batırır can amirse. Ne yaptın kurşunuzdur bular? Ya bugün tamak mazır, o can amirse. İkinci tamak hazır, suyuk tamak verilir. Sonra kundelik olsun diye. Ya kundel ya kundelik olsun, kundelik olsun. Yine bu cürde korup jatırmız barlığı koldan dayın dalgan. Erine din sağlıkka özündük paydası da var. Тағамдардың тұрғандығын көріп жатырмыз. Дегенмен де, дәл осы нысанның ішінде әлігіндегідей енді түрлі заттар болады ғой. Денсаулыққа зияны келетін ондай заттар сақталуға рұқсат етілген бе? Ондай жол жоқ ондай. Бәрі қолдан істелген, мына соктардың өзін қолдан істейді жаңағы немен. Шәрбаттар келіп, ата-аналар танысып жатыр. Білім мекемесімен әлігіндегідей асауқатымен олардың пікірі қандай? Жақсы, жаман пікір жоқ. Я енді тағы ұсыныстар бар, тағы да жаңағыдай. Бұл ауылдан негізі мектеп тапшылығы өте не де көп та, жаңа сұраныста. Тағы да мектеп ашылса екен, осындай мектептер ашылса екен деп жаңа ұсыныс, жаңа сұраныс. Рахметін айтып кетеді, алғысын айтып кетеді. Бір жағы ұстаз, бір жағы кәсіпкер. Алдағы уақытта білім нысанын тағы да қосымша ашу жоспарда бар ма? Я, бар. Спорт кешенін салуға жоспар бар. Но жаңа сыртқа шықса қазір көрсетемін жаңағыдай неміз бар тағы. Сол жерде артында қалған жеріміз бар, сол жерде спорт кешенін ашсақ па деген ниетіміз бар мектептің артында. Бұлар әрине балалардың салауатты өмір салтын ұстануына өзінің септігін тигізетін болады алдағы уақытта. Спортқа қызығушылығы жастардың қатары қандай? Өте мықты. Ерекше футболға мықты. Екі аптада бір турнир өткізіп жатырмыз футболдан. Жаңа осы көр-көр шауылдан жаңағы неден балдар мектеп балдарын шақырып екі күндік суббота воскресеньеге турнир өтіп жатыр футболдан. Өте жақсы. Оны өткен аптада өзімен екі мәрте өткіздік. Балдардың қызығушылығы өте не жоғары. Білім нысаны қанша балаға дейін қабылдауға қауқары жетеді? 1000 балаға дейін. Екі неде, екі сменде оқытады да. Енді онда екі сменде, бір сменде оқытып жатыр қазір. Жалпы мына жерде де көріп тұрмыз, бірнеше көліктер қарастырылған тасымалдауға. Қанша көлік бар? 5 көлік бар. 5 көлік бар. Алыс маңдағы балдар тасымалдайды. Анау көп основной балдар осы микроучастық дейді ғой, микроучастықтан келеді балдар, оқушы балдар. Мына шетінедегі шет жақта балдарды алып келеді. Сонда сіздің өзіңіздің білім деңгейіңізге келсек. Жалпы ұстаздық қызметті қашан бастадыңыз? Ұстаздық қызметті 2003-те бастағанмын, 2006-та тоқтатқанмын, қазір қайтадан келдік. Қай пәннен? Информатика. Информатика пәнінен. Бұған дейін мұғалім болғансыз? 3 жыл мұғалім болдым, кейін кәсіпкер болғанмын. Жалпы енді білім деңгейін арттыру үшін ол азаматтың біліктілігі және сол білім мекемесінің басшысының біліктілігі қажет ететіні сөзсіз. Сіздің жалпы дәл осы білім мекемесіндегі балалардың біліктілігін көтеруге білім деңгейін жете ме? Мен жетеді, басқару қабілетіміз бар. Басқару қабілет. Яғни алдағы уақытта оны сөзбен емес, іспен көрсетуге? Иә, құдай қаласа. Енді мынандай ғой, әр жұмысты зерделеп, анықтап сол не қылсаң, любой жетістікке жетуге болады. Любой жұмыс жүргізуге болады. Облыс көлемінде дәл осындай жекеменшік білім мекемелері ашылып жатыр. Бірақ әрқайсының білім беру стилі әртүрлі. Сіздердің білім беру стильдеріңіз қандай? Стиль жаңағы баланың основ несі неге 10-11 сыныптарды жаңағы неге дайындау, ұбт-ға дайындау бірінші неміз. Иә, ұбт-ға дайындау. Енді основ білім несі бір стандарт қой. Жалпы енді қазіргі таңда білім мекемелерінде орамал мәселесі сөз болып жатыр. Шыны керек бұл мектепте орамал мәселесі қозғалып жатыр ма? Қозғалып жатыр, иә. Оман жұмыс істеліп жатыр қазір, түсіндірме жұмыс істеліп жатыр. Енді жаңағыдай айтып жатқан жоқ, жаңа орамалын шешіп тастай емес, жаңағыдай қазақ инемен жаңағы орамал түсіндіру жұмыстары. Қазақ ине орамалын тартып жүр, жаңағы шашын жауып жүр деген жаңа. Енді бар ол, барлық неде бар ғой ол жаңағыдай. Түсіністік танытып жатыр ма ата-аналар? Танып жатыр, иә, танытып жатыр, иә, дұрыс жаңағыдай не деп. Енді ол бір не емес қой, барлық неде жүріп жатқан мәселе ғой қазір. Бір бұл ауылда емес.
Түсінікті. Әлігіндегідей 11-ші сыныптың немесе жаңағыдай балалардың көбісі жаңағыдай ашылғаны көп болмаса да, дегенмен де әлігіндегідей олимпиадалық жарыстардан орын алып жатыр дедіңіз. Ағымдағы жылы жалпы 1-ші сыныпта қанша бала табалдырған атады білмекемесінің? Қазір бізде жалпы 60 бала нөлевой класына келді. И жаңағы бір сынып, 1-ші класын бір сынып неге келді? Ел-айын. Енді жаңа бастапқы жинап келе жатқанымыз қазір 3 нөлевой бар. Соның екеуі жаңа қазақ тілінде сабақ өтеді. 2024 жылы қанша бала білмекемесінен түлеп шығады? Так, қазіргі таңда 20 бала түлеп шығады. Бір 11-ші сыныбымыз бар. 20 бала шығады. Сонда олардың білім деңгейлері қандай? Жоғары. Жоғары. Неге дегеніз, өткен олимпиадалар 11-ші сыныптарға болды, жаңа пәндер бойынша. Үшеуіміз сынып жібердік, үшеуі де жүлделерін алып келді. Өте жоғары. Жалпы алдағы жұмыстарыңызға сәттілік тілейміз. Дәл осы білім мекемесінен білікті де білімді азаматтар шыға берсін деген тілектеміз. Ұлы ақындардың бір сөзі бар ғой. Ұстаздық еткен жалықпас, үйретуге балаға деп. Бала болашақ ұрпақты тәрбиелеуде жалықпай, аянбай еңбек етулеріңізге тілектеспіз. Құрметті көрермендер, бүгін бізде сұхбатта болған Қарамұрт ауылдық округіндегі жаңадан ашылған Парасат жекеменшік білім мекемесінің басшысы Бейбіт Тұңғышбекұлы. Құрметті көрермендер, сұхбатымыздың жалғасы Қарамұрт ауылдық округінің әкімі Наджиев Мамыржан Сентябрұлымен жалғасатын болады. Мамыржан Сентябрұлы, жалпы дәл осы округті басқарғаныңызға бірнеше жылдың жүзі болды. Әлігіндегі түсірілім барысында демографиялық өсімі жоғары елді мекендегі салынып жатқан, салынған білім нысандары, сонымен қатар жаңартылып жатқан жол құрылыстарымен танысып өткен болатынбыз. Жалпы ағымдағы жылы, жыл басынан бері аталған округте қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Осы уақытта тоқтала кетсеңіз. Иә, бүгінгі таңда Сайрам ауданы Қарамұрт ауылында. Қазір өзіңіз білім саласыдан бастадыңыз. Сол Қарамұрт ауылында 5 мектеп болатын. Мемлекеттік мекеме. Қазір таңда 8 мектеп өз жұмысын атқаруда. 3 жекеменшік мектеп қосылды. Қарамұрт ауылында 4000-ден артық оқушы болатын болса, қазір алдағы уақытта тағы 2 мектеп салынатын болады. Барлық оқушылар бір ауысымда оқиды. Екінші ауысымда өздері қызыққан жұмыстарымен, сабақтарымен айланысатын болады. Енді бұл әрине қазір әлем өзгеруде, біз де өзгеруіміз керек. Жылдан жылға дамып жатырмыз біз. 2017 жылдан бүгінгіге дейін сол ауылды бірінші кезекте сол ауылды тұрғындарының өздері көтеріп жатыр әлеуметтік жағдайын. Ол неліктен? Тұрғындар сол өз отбасыларында біреуі нан жауап әкеп сатады базарда, біреуі айран істейді, тағы басқа-басқа жұмыстарын өздері қолға алып, қазір біз Қарамұрт ауылы Төлеби ауданының ауылдарының орталығында орналасқанбыз. Бізді сол көрші ауылдармен мазарымыз да бір, базарымыз да бір. Олар да сол жерге келіп базарымыздың базар істейді. Біраз мына жерге әлеуметтік базар ашып қойғанбыз. Қашынбай ата базар, әлеуметтік базар ашып қойғанбыз. Сол тұрғындардың сұрауымен қазір сол жерде бір 100 шақты адам өз напақасын тауып отыр сол жерде. Одан бөлек бүгінгі күнде мына президентіміз айтты ғой, суыны да сұрау бар деп. Сол ағын су мәселесін шешу мақсатында бүгінгі таңда 4 скважина, 4 трансформатор білен жобаға қойғанбыз, соның үшеуі бітіп отыр бүгін. Ол дегеніміз тұрғындар сол жердің тамшылатып суғару мақсатында су алатын болады. Сол жерде өздері тек қана светіне ақшасын төлеп отырып, тегін судың пайдаланып, өз жұмысын жалғастыратын болады. Алдағы мақсат біреу ғой, біреу. Біріншіден жұмыссыздық жоқ болады. Екіншіден әр отбасыда кем дегенде бір сотықтың жылыжай болады да, парник болады. Ол жерде қаласа помидор егеді, қаласа болгарск егеді, қалампыр шығара ма. Менің ойымша лимонның қолға аламыз деп жатырмыз да. Тиімділігі қандай? Тиімділігі өте жоғары. Себебін айтайын ба? Бір сотық жерге 6 түп алма көшеті отқызатын болсаңыз, бұл жерде 35-40 түп көшет отқызасыз. Ол деген 10 есе көп дарамат келеді үйіне.
Odan böyle şimdi bunu köşelerimizdeki kazır onu eskirgen sım ağaçlar deyimiz koy. Onların elektr bağanaları ya. Onların ağustrucumuzlar getirip atır. Kazırtan da Şermet köşesi toluğumen ağustu oldu. Sip kabılları men, onların transformatorları bölük, varlığı bölük bölük ağustu oldu. Şimdi Mömüncanov köşesine 41 milyon tenge koyulgan sol mana kazır kelekan kazan ayında sol köşe toluğumen elektr bağanaları ağustadı. Odan keyin Müsaip köşesinde dal sonday jumuslar atkarılatın bolat. Odan böyle bir yıl 4 köşemiz taş yol idi. O asfalt yol aylantırıp atır. Kaz özümüz gördük. O Şermetov köşesi 4'ten 2 kilometr. Odan keyin mana kazır körgemiz Gafur Gulam köşesi. Odan keyin Hamza köşesi var. Sol köşeler odan böyle Jorayev köşesi boldu. Kazır taqda 4 köşe toluğumen asfalttan çıktı kaz. Şimdi aldığı vakti 11 köşe var. 11 köşe var. Asfalttan o gerek bayağı 11 köşe. Degen men birinci kezekte. Abattan duruğa koygan akşamızı da biz kazır elektr bağanalarını ağıstıruğa son men birge kütüpüge koyu atırmız. Kütüpü degenimiz transformator. Jolsız, asfaltsız ömür suruğa boladı. Bir ömür sonunda toxtap kalmaydı ko, aslında çok iyi günde büyük bir varma koymaydı ko. Bıraktı sivitten kim olmasın diye batırmıştır onlar. Kazı sol abattan turu koygan akşalarını sol kitabı ağustırıp güldü abay mümin canıp köşelerini transformatörler koyulup gelip batır. Odan böyle ustakadır köşesi gibi biraz kitabılarını koyduk. Ol turgundar bayağı sivitten muhtaç bulmağı gerekti. Birinci kezekte sol. Adamlara ne gerek? Gaz, su, svet birinci kezekte. Odan ki yol. Elmetik insanlar salınıp atır. Ol biz частный мектептер дегенмен оларны кәсіпкер қалтасын төлемейді жалақыларына. Оны бәрін мемлекет өзі төлеп отыратын болады. О мемлекеттік бюджеттен алады олар. Сондай жұмыстар бүгінгі таңда ауылымызда атқарылады. Одан бөлек те бізде жоспар бар. Әр айын өзінің жоспары бол. Ол біз қазір жоғарыда айтылған мәселелер ол мемлекет тарапынан сілетін нәрселер олар. Біз қаласақ та, қаламасақ та бюджеттен қарастырылады. И жұмыс жасалады. Ал бізге ең қазіргі таңда біз өзіміз әр айда жоспар құрып отырмыз. Ол не? Ол ұрт аларлық татулық. Мәдениет саласын көтеру, тілін құрметтеу. Сондай жұмыстарды біз қолға алып, қазір көше комитеттермен бірге бір қаншама жұмыстар атқардық. Атап айтқанда, біз аудан мәслихат депутатымен бірге зиялы аналармен кездесу болды. Ол үлкен бауының ішінде болды, зиялы аналармен кездесу бауының ішінде болды. Сол жерде зиялы аналармен кездесіп, олардың еңбектері бар ғой, еңбектері бар. Сол жұмыстарыны атқардық, одан кейін ақсақалдармен кездестік. Ол әсел кафесінде болып өтті. Жастармен кездестік. Өзгерісті өзіңнің баста деп жастар арасында есі байқауында өткіздік. Байқауында өткіздік. Біз жастарымыз қаншама білімді болса, мемлекетімізге қызмет етеді ғой соларның барлығы. Дегенмен ауылға да кішкене өздері қарайтын болады келешекте. Түсінікті. Әлігіндегі бірінші білім саласына, одан кейін инфрақұрылымның әлеуметтік саланың даму деңгейіне тоқталдық қой. Шыны керек, әлігіндегідей Қарамұрт ауылдық округі жыл сайын демографиялық өсімі жоғарылап келе жатқан аудан округтардың бірі. Қазіргі таңда үш ауысымды білім нысандары бар ма? Енді қазіргі таңда үш ауысымды білім нысан бар деп айта алмаймын, себебі мектеп директорлары үш ауысымды оқимыз деп ешқандай мәлімет бермейді. Дегенмен оны дайындық топ сол орталықта оқытылып жатқан мектептер болуы мүмкін. Бірақ дегенмен де соны жою мақсатында барлығы бір ауысымда оқу мақсатында тағы 2 мектеп жоспарланып отыр. Ауылда да. Сонда ауылда 10 мектеп жұмыс істейтін болады. Мамыржан Сентябрұлы. Сонымен қатар елді мекеннің ішіндегі жалпы тазалық жұмыстарына, абаттандыру жұмыстарының барлығына тоқталдық, түсірілім жүргіздік. Шыны керек көшелердің бойындағы жасыл желектердің барлығы сырт көзге көргенге көңілге қонымды көрінеді. Дегенмен де дәл қазіргі біздің тұрған жеріміз өзіңіз отырған әкімшіліктің жанында орналасқан
мына бір монумент, яғни ұлы бабалардың рухына тағзым ететін жер. Иә. Мына күйі мен өзім сіздіңше. Мен сол жерге мен өзім келіп отырмын ғой сіздерді. Не үшін келіп отырмын? Біз өзекті мәселелер бар. Бұл монумент салынғанға бір қанша жыл болған. Қазір бұны сметер құжаттарын жасадық. Бұған енді күрделі жұмыс жүргіземіз бұны. Алдағы уақытта қаржыға байланыс тоқтап тұр. Мен сол үшін сол жерге келіп отырмын. Дәл мына тұрған жерге кәсіпкер өз тарапынан мұражай салып беретін болған. Оны жиналыстарда ақсақалдарған, мына жерде мұражай болады. Мұражайдың астыңғы қабатында кітапхана болады. Сол кәсіп ешқандай мемлекет қаржысын сілмейді ол. Кәсіпкердің есебінен сол көтеріліп кітапханасында мұражайы да болады. Мынау сіз мен біз тұрған жерге мен сол өзекті мәселелерін көтеру мақсатында келіп отырмын ғой. Біз ауылда 7 өзекті мәселе бар. Соның ішінде дәл сіз көріп тұрған бабаларға тәзім монументі сол істелетін болады алдағы уақытта. Оның барлығы жоспарланған сметалар істеліп қойылған. Алдағы уақытта сол жұмыстар атқарылатын болады. Мен баяғында айттым ғой. Жол, свет, су ол мемлекеттік бюджеттің болады. Бірақ та сол ауылының кәсіпкерлері, сол ауылының тұрғындары мен ауылыма не істедім? Мен ауылыма не істеп бердім? Мен келешек жастарымызға не істеп бердім? Сол халықпен бірге өсіп сондай дәрежеге жеттім ғой деген ой болу керек ол кәсіпкерлерде. Да сондай ойын көтеріп тұрып кәсіпкерлер өздері салу керек. Мен мына тұрған мәдениет үйімізде қазір өзекті мәселе бұл жерге капитальный ремонтқа талай ақша кетеді. 2 миллиард ақша кетіп қалады бұған мындай алып капитальный ремонт қылатын болса. Себебі өте үлкен мәдениет үйі мынау. Ол жерді де сенімгерлікке беріп кәсіпкерлерінің өзіне ремонттатып, ремонт жұмыстарын жүргізіп, соны кейін халыққа пайдалануға берсе, сол жерде кинотеатр қойса, басқа қойса, әртүрлі өнерін үйрететін бір музыкальный школа болса, сондай жұмыстарын атқаратын болса, жақсы болады. Қазір соларды қолға алып отырмыз. Бұл мәдениет үйі қаншама жылдың көзін көрген көне нысанның бірі ғой. Жыл сайын өзіңізбен сұхбат кезінде дәл осы нысанның құрылыс жұмыстары туралы мәселе көтеріледі. Шыны керек қашан жұмыстар жасалады? Бұның ішінде біраз жұмыстар жасалып қойды. Сол ішке ішінде текущий ремонттар біраз жұмыстар атқарылды. Қандай жұмыстар атқарылды? Бұл жерді біріншінен қазір учебный центрге бердік. Сол алғанның өзі сол жұмыстарын атқарды. Бұл жерде мүгедектігі бар азаматтар сол жерге келіп ортаға қосылу мақсатында сол жерге үлкен 2 кабинет бергенбіз. Сол жерде отырып шахматын ойнайды, тігіншілікпен айланысады. Тағы біраз мәселелер байланысып өздерін ортаға қосатын бөлмелерін өздері істеп шыққан. Одан бөлек бұл жерде тек қана Қарамұрт ауылына емес көрші ауылдарға да тегін киім кешек береді сол жерде. Оны да ұйымдастырып қойғанбыз. Әлеуметтік дүкен ішінде киім кешек, аяқ киім, оның ішінде киілгені де бар, киілмегені де бар. Соны кәсіпкерлер әкеп береді, сол тұрғындар әкеп береді, мына мейірім қор бар, ол әкеп береді. Сондай қылып тұрғындарға жұмыс атқарып жатыр қазір, жұмыс істеп жатыр. Дәл осы нысан қашан жаңарады? Дәл сол біз тұрған нысан 3 жылғы проектпен істеледі. 3 жылғы өкпелі болып, себебі ол кәсіпкер істейді ғой, өз қаражатыға істейді ол. Соны мен 1 жылда бітіре деп айта алмаймын, себебі бұл жерге капитальный қылып, қазіргі заманға сай қылып, заманауи қылып салу керек. Соған алдағы 3 жылда біз айтып отқан нысандар бітіп, халық игілігіне берілуіне мен сендіремін. Мамыржан Сентябрұлы, әлігіндегі сөз барысында біздің елді мекенде 7 мәселе бар дедіңіз өзекті. Қандай мәселелер? 7 мәселе бар бізде. Біріншісі полигон. Төле би ауданына қарасты полигон жыл сайын көтеріліп, облыс деңгейінде көтеріледі. Дегенмен ол жерге біраз арыздар да жазылды, баса қылды. Экологияға жазылды, олар да келіп көрді, олардың жұмыстарын заңды деп айтты. Бірақ күтілмегенде жанып кетеді ол. Тұрғындарға баяғы кішкентай тұрғындарының келіспеушілігі де наразылығын алып келеді. Сондай алып келеді.
İkinci özellikli mesele, ikinci özellikli mesele, gaz meselesi. Bizde gaz, ötken yılı kısmı izinde 500-600 şahtı utbası da gaz bulmaya kaldı. Şimdi bağlı yerde gaz kısmı tümündesi bu, bırak bizde de del sonunda bulan kezde avlalar gazın üzülüp kaldı da. Üçüncü, Nizamabad'da infrakurulum. Ol yerde 1550 uçaske berilgen, kazı tanda 168 uçaske üy salgan ol yerde. Infrakurulum. Şimdi barlığımızga bilemiz goy, sol tavsizlikte algan ken ortada 20 yıl ma halk öz esebinin sol basında koydu, svetinde tarttı, suunu tarttı. Ol işkinin balansında emes de beskozni bolup kaldı. Ol yani bugün olanın bağlığı jetetin yerge jetip öz hizmetin atkar boldu da yendi o. Olanın jağalau gerek de yendi bugün tanda. Jağalau gerek. Yendi soğan kişkine infrakurulum tamamdan bizde problemeler bar. Atap aytkanda bayağı Nizamabad elde mekende jağa kurulus. Kelesi kariyer meselesi. Bizde avulda kariyerler bar. Kariyerler bar. Olar zansız da var, zanlığı da var. Kazırlık tağında Seyram Avdan'a hakemi Arman Sabitoğlu tapsırma berip, kadamlık işlere jasatıp, kazı biraz kariyerlerini tohtattı öz cümlesine. Yani zanlı sevdikalları gara kılıp artpayımınday. Bayağı talap kasay cümlesine deyip durgoy. Negizi taraz koyulu gerek, sonmen bağırlığı öz kalpına keledi. Odan gengi mesele bizde dağça degen yerimiz var. Bağ bakşa. Ol pıka. Özleri ben özleri olar. Torakası var. Kolunda peşeti var. Degen men alimentik meseleler boyunca olar uje biz avulga keledi de. Bizim misal üçün ayıs baladı. A bırak tirkelgen yeri başka yer. Sol yerlerde biraz problemler var. Ol yerde bağ bakşada tek kana karamtaalın turgundarı emes. Ol yerde sol töngerek kalanı da turgundar kelip turadı. Olar yine bayağı iyileri olarga kak kvartiran turadı koy olar. Sodan son kişkine sol yerde kıyışlıklar bar. Sonda özekti meselelerimiz bar yine bizde. Sınıkta. Әлігіндегі де әлеуметтік салаға келекші. Әлеуметтік сала бүгінгі таңда президенттің де тапсырмасы аясында түрлі жұмыстар, бағыттар, бағдарламалар беріліп жатыр, жасалуға тиіс. Шыны керек, қазіргі таңда Қарамұрт елді мекенінде әлеуметтік сала қаншалықты дамып келе жатыр? Жалпы, әлігіндегі де мемлекет тарапынан көмек алатын, айыс болатын азаматтарды кәсіпке тарту бойынша қандай жұмыстар жүргізіліп жатыр? Иә, сіз дұрыс айтасыз. Біріншіден, әлеуметтік жағдай қай жерде қашан жақсы болады? Ол жұмыссыздық деңгейі жойылған кезде жақсы болады. Бізде бүгінгі таңда қазір 233 отбасы әлеумет айыспығы дайындалған. Шарттылығы бар, шартсызы бар. Соларның ішінде енді жұмыс тауып береміз біз. Сол жұмыссыздықты жою мақсатында бізде үлкен теплица құрылған. 500 адамды жұмыспен қамти алады. Одан бөлек бізде тігін сектарымыз бар, тәтті өнім сектарымыз бар. Сол сектарда жұмыстар бар. Істеймін деген адам, мен маған жұмыс керек деген адамға жұмыс әрқашан дайын. А жұмыс дегенге әлеуметтік жағдай өз-өзінен көтеріледі. Өз-өзінен көтеріледі. Мен баяғында айттым ғой. Біз қашан ауылымыз дамиды? Біз әр үй бір нәрсе істеп шығарсақ, навад істеп шығарамыз ба? Пілмен бүкеміз ба? Нан шығарамыз ба? Әр үй жұмыссыз отырған әр бір тұрғын бір жұмысы қолын ұстайтын болса, ол әлеуметтік жағдай жақсы болады. Ал енді менің үйімде оным жоқ, шайым жоқ деген адам, ол жұмыс істемейтін адам ол. Ол қаншама берсең де бермесең де ол сол қалпында қалатын адам ол. Ол жұмыссыз деп айтуға да болмайды. Өткен жылы бір деңе болған, біреу келген маған. Мен маған көмектесіңіз, продукт алып беріңіз. Мен ол продуктан алып бермедім. Мен оған ше екі қабуын алып бердім. Мына саған екі қабуын апартырдым үйіне,
Sol unlu cabasında dedim. Bana kasımızda magazin dur. Sol magazine söylesip benim nanımı sol satıp verir dedim. Apardım, un da yok, nan da yok, öz de yok. Şimdi ondaylarga ol her ayında produktan alıp veretin onda iş kimde şama yok. Kasıpkerlerimiz başka cumhurlarımla aylansın. Onlar kasıpkerlik oranı açıp versin. Kasıpkerlerimiz bayağı kıynalı vardır deyip produkt apar vermesin. Produkt apar vermesin. Yani balık verme, karmak ver. Ya, kasıpkerlik oranı açıp versin, sol yerde istesin. Mına mına yerde alimiyeti dükkanda, kaz 100 şakta adam isteydi. Sol yerde. Arzan. Yıl başından beri kaç kasıp oranı açıldı? Yıl, ağımdaki yılı bizde bulay yapıp kalanında bizde tet dönümler açıldı. 3 sminde 45 adam, 90 adam Cumhurbaşkanı kamp oldu. Tekin seyhe açıldı. Olcay'da 33 adam istifadır. Kazıtan'da 33 adam istifadır. Odan bölük, odan bölük. Özü özü hizmet ettiğin otbasında cumhur, özünü özü bakatın cumhurbaşkanları açıldı. Bulay alıp kalanınızda bizde kazır. Ben cumhursuz cürümün deyip kereotkan hiç kimse yok. Kere de diplomen kere de ol. Diplomunu karsan ol medbeke bol çıkadı. İlim uğalım bol çıkadı. Men aytam da ömür olmen tohtap kalmaydı o. Diplomla, diplom, karışa bu okudun. A bırak kosumşa takı bilim alıp gerek koy. Bir sertifikat alıp gerek çıkar. Başka cumhursuzmen aylanısı gerek koy. Sonunda ömür öz geredim. Al şimdi ben muğalımın deyip tek kanı diplomunu ustap jüre versem. Erini kazır muğam bolu üçün ketti. Ano siz men de biletin zaman ketti koy. Kazı okuşlarımız ne degen damı vardır. Olarga kazır men muğalımın de barıp tikke barıp sabah ver almayız. Kazı ol talap başkası. Sonduktan men aytarım o bir diplomunu koltuklap jüre vermey başka cumhurlarıma aylansu gerek. Başka cumhurlarıma aylansu gerek. Sınıfta, Mamırjan, Sentyabrulla, әлгіндегі ауылды елді мекендердің ішін көрсек, күл қоқыстан арылған тап-таза. Алдына орталыққа келсек, күл қоқыстың ортасына айналған. Шыны керек қазіргі мына тұстарда немесе жолдың бойындағы жатқандарда. Бұл енді сіздің жұмысыңыздың көрінісі ме? Иә, сіз дұрыс айтып отырсыз. Мен де қазір соған өзім көз тастап отырмын. Кеше субботник істеген болатынбыз. Бұл жерлерін орып, мыналарын ағаштан алғанбыз. Бірақ астыдағы мұсыланды алу керек еді қазір. Енді сондай мына орталық апта сайын мусорға толып қалады. Себебі базар барлығы сол жерде ғой енді. Ну алдағы мынау дұрыс. Бұл қоқыс деген күнделікте шығып жатқан ғой. Күнделікте шығып жатқан. Оны жоққа шығаруға болмайды. Дұрыс. Бұл таманды дұрыс біз өзіміз кемшілігімізді ойлаймыз. Алдағы уақытта жауапты мамандарымызбен бірге жұмыс атқаратын боламыз. Ол мені ауылым таптаза, я мені ауылым былай деп айта алмаймыз. Себебі өмір болғаннан кейінші барлығы болады. Барлығы болады. Бүгін мына тұрған машина ертең жоқ болып қалады. Сондай, бірақ дегенмен сіздің айтқаныңыз өте орынды. Қазір қолға аламыз да сол жұмыстан атқаратын боламыз. Тазалық жұмыстары жүргізіледі. Алдағы уақытта бұндай мәселелер туындамайтын болады. Иә, туындамайтын болады. Жоқ, өз негізі жүргізіледі. Ну, қазір алдағы уақытта тағы жүргізетін болады. Қай компания жүргізіп отқан? Ескерту керек етсеңіз. Бізде қазір 2500 отбасы мен ИП Избасаров деген жеке келісімшарт негізінде 700 теңгеден әр ауладан мусор тазалайды. А біз ретсіз мусорларға 330 мың теңгемен договорымыз бар. Жыл бойы уресіз мусорлар, сіз білесіз, біз Ақбұлаққа дейінгі мынағымыз Кепесарайға дейін Горы Шымкентке қарай мынағымыз Төлеби ауданыға, сол үлкен жолдардағы бізде жұмысшылар бар ғой, ақылы қоғамдық жұмысшылар бар. Қазір бізде бір 18 ба 20 шақты ма сондай жұмысшы бар. Олар баяғы мусорын жинап әкеледі и олар артып алып кетеді. Сондай болады. Мамыржан Сентябрұлы, әлгіндегі көшенің орталықтарынан күл қоқыс тастайтын арнайы орындарды көрмедік қой. Орнату жоспарда бар ма? Ол орнатылған негізі. Негізі орнатылған. Орнатылған соң ол жерде баяғы күл қоқыстарға баяғы көптеген мусор тастағаннан кейін
тастағаннан кейін сондай болып кеткен. Енді сіз тұрғындардың шағымын қаншалықты тыңдай аласыз? Мәселесімен қаншалықты тығыз етене жақын бірге жұмыс жасап жатсыз тыңда? Мен айтарым, тұрғындарымның күніге біргемін. Себебі мыңдан артық тұрғындар чат бар. Қарамыт проблемелері деген чат бар. Сол проблемеде мыңдан артық тұрғын бар. Сол жерде барлық проблемелер көтеріледі. Бір қанша сол жерде проблемалар көтеріледі, оларды дер кезде шешуге ықпал етіп отырамыз біз өзіміз, өз басымыз. Мамыржан Сентябрұлы, әлі күндегідей бұған дейін әкімге дейін педагог болған азаматсыз. Педагог болғаннан кейін бүгінгі таңда енді округті басқарып отырған әкім ретінде мемлекеттік қызметкерсіз. Жалпы мемлекеттік қызметкер ретінде халыққа не қандай пайдаңызды тигізіп жатсыз? Енді мына әкім деген халықтың қызметшісі деп айтқан етілгені ғой. Ол халыққа қызмет етеміз деп келдік бұған. Өз басымызды ойлап келетін болсақ, ондай біз әкім болмауымыз керек. Біз 24-ті 7 халық үшін қызмет етуіміз керек. Халық дегенде оның ішінде барлығы бар. Жаңағыдай да бар, түсінетін де бар, түсінбейтін де бар. Былай қарағанда бір аулада бір отбасының өзі жеткілікті проблемалары бар ғой. Мына ауылда да сондай. Сол ауылы баласы ретінде барынша жұмыс атқарып жатырмыз. Ақсақалдар бар, 31 көше комитет төрағасы бар. Солармен бірге жұмыс істеп жатырмыз біз. Қандай да бір мәселе болса, олардың мұң мұқтажын тыңдайсыз. Ол қазір халықпен бірге жүрмесек болмайды. Кеске мен қазір да тыңдадық қой, не болды? Тыңдадық, барлығын естік. Ешқандай артық сөз болған жоқ, артық сөз айтылған жоқ. Енді халықты тыңда деген сол болса керек. Түсінікті. Президенттің жалпы патриотизм деген бағыты бар жолдауында. Сіз өзіңізді қаншалықты патриот азамат санайсыз? Мен өзімді қалай патриоттық азамат санауымны мен жастарға не беріп жатқанымды көріп алуға болады да. Біз қазіргі таңда сол жастар ортасында көп жұмыс атқарып жатырмыз. Баяғы жоғарыда айтылған есте байқауларда сол жастарымызды елге деген патриоттық сезімін ояту мақсатында атқарылып жатқан жұмыстар деп ойлаймын. Әр адам егер өзіні үшін ықыласымен қызмет етпейтін болса еліне, онда оны патриот деп айтуға болмайды. Болмайды. Сол жастарымызға патриот сезімін ояту үшін бірінші өзімнің бастауым керек қой. Өзім бастауым керек. Әрине, мен енді мектептен шыққан соң, мұғалім болған соң бұл туралы мен жастарға көбірек беріп отырмын деп ойлаймын да. Мен Facebook желісінде апта сайын шығамын. Апта сайын Facebook желісінде шығамын. Апта сайын. Соларыны мен бірге шығып, олардың проблемаларын сол жерде естіп, дер кездері жауап берген уақыттар болған. И комментарийде де қалдырып жауап алған уақыттар болған. Да, тұрғындарға айтарыңыз болса. Мен тұрғындарға айтарым бірақ нәрсе ғой. Мынау Қарамұт ауылыны гүлдету үшін, оларды әлеуметтік жағдайын көтеру үшін әрбір тұрғын өзі еңбек ету керек. Қосымша еңбек ету керек. Әр отбасыға Қарамұт ауылы болсын, көрші ауылдар болсын, әр отбасына тыныштық, амандық тілеймін. Бәрекелді, сіздің де алдағы жоспарыңызға сәттілік тілейміз. Қойылған жоспарларыңыздың орындалуына тілектеспіз. Сонымен қатар әлі күндегідей туындап жатқан мәселелерді түбегейлі шешеді деген ойдамыз. Құрметті көрермендер, бүгін бізде сұхбатта болған Сайрам ауданы Қарамұрты ауылдық округінің әкімі Мамыржан Сентябрұлы. Аман сау болыңыздар.